Ассалаумағалейкум, жігіттер! Міне, 4 миллион 500 мың теңгеге осындай Камри бар, американец, Америкадан келген, 2015 жылға. Состояниесі, қазіргі состояниесі өте әдемі. Бағасы 4 миллион 500 мың теңге. Муфта, бразер. Қазір ішін ашайық. Міне, мына вин коды. Вин кодпен қараса, бұның ұрылған жері шығады. 15 жыл 12 ай. Электросиденьесі бар. Пробегі 77 189 миль жүрілген. Төбесінде люк жоқ. Кожаный салон, комбинированный екен. Жан жағы кожа, ортасы велюр. Ешқандай чегі жанып тұрған жоқ. Двигателі жақсы істеп тұр. Лепестки бар екен. Артында камера бар заднего вида. Бұлар содан кейін шестиступка болады. 70-тер восьмиступка болса, мыналар шестиступка. Автомат коробка, типтроник. Осындай әдемі Камри бар. Егер Камри қызықтырса, бізге хабарлассаңыздар, осы Камриді алып беріп жібереміз. Ұрылған жері қатты болмау керек, біз тексермедік.